Екі айдан бері елдің назарында желінің қазанында қайнауда жүрген бір тақырып бар. Ол желтоқсан айының соңында жалпақ елдің есін екеу, түсін төртеу қылған ұшақ апаты. Талай жанның тағдырын қиған Бек Эйр әуе компаниясына тиесілі ұшақтың дауы әлі басылар емес. Армысыздар, Жетісуда жел кезет. Апат айтып келмейді. Өткен жылдың 27-ші желтоқсаны қалың елдің қабырғасын қайыстырған қаралы күн болды. Алматыдан Нұрсұлтанға бағыт алған Бек Эйрдің көтерем ұшағы көкке көтеріле алмай, ұшуы ауырлап, жерді бауырлап барып, әуежайдың іргесіндегі тұрғын үйге тұмсығымен шаншылып тоқтаған еді. Самолет упал. Целая куча людей. Разбились. Это Бек Эйр. Не видно. Вот он, Бек Эйр. Люди просто... Елжан Қайырханов, ашық ақпарат көздерінде ұшақтың биіктікті жоғалтып, елді мекенге құлаған айтылады. Себеп салдары қазірде анықталуда. Алайда дәл ұқсас жағдай Фоккер 100 ұшағымен 1993 жылы солтүстік Македонияда болған. Ұшақ биікке көтерілер сәтте ауа райы қолайсыздығынан қанаттарына мұз қатып қалғандықтан биіктікті жоғалтып, апатқа ұшырайды. Салдарынан 97 адамның 83-і қаза табады. Алайда қазірде Қазақстанда ұшақты алдын ала жуып, сыртына мұзға қарсы сұйықтық құяды. Үш жылдан кейін Бразилияда биікке енді көтерілген ұшақ қозғалтқышының реверсі өздігінен іске қосылып кетіп, әуежай маңындағы елді мекенге құлайды. Салдарынан ұшақта болған 95 адам толықтай қаза табады. Бұл осы ұшақ моделі тарихындағы, бүгінгі жағдайдың алдындағы екі ірі апат. Ұшақ тиісті биіктікті ала алмағандықтан ұшқыштардың елді мекеннен аулақ жерге қона алмауы себеп болуы мүмкін. 67 адам жарақат алып, 13 адам опат болған апаттың салдарын сан саққа жүгіртіп, бұған дейін түрлі жорамалдар айтылған еді. Ауа райына байланысты ұшақтың қанаты майланбады деді, мұз қатқан мотордың қалаға айналмады деді, тиелген жүктің көптігі деді, ұшқыштардың тәжірибесінің жоқтығы деді. Тіпті Фоккер 100 ұшағының алдында бірнеше минут бұрын әуеге көтерілген өзге лайнердің екпіні де апатқа себеп болуы мүмкін деген болжамдар айтылған. Ал адам шығыны мен ұшақтың қирауына бірден бір себеп әуежайды қоршаған тас бетон емес, тұрғын үй деген тұжырым жасаған Бек Эйр әуе компаниясының басшысы желіне шу еткізіп еді. Вы поймите, что самолет, вот в данной ситуации мы вам хотим объяснить, что самолет, да, он проектируется для всяких таких непредвиденных ситуаций, да? То есть он может сесть и без шасси, он может сесть без двигателей, но самолет не проектируется, чтобы остаться целым при столкновении с капитальным строением. Да, если бы он об дом не стукнулся, самолет бы был целый, фюзеляж бы был целый. Да, если бы не дом, все бы были живы и здоровы. Дәулет Тілеуберді, журналистикада адамды ит қапса жаңалық емес, адам итті қапса жаңалық деген қағида бар. Мынау соның кері. Ұшақ апатына үйгін әлі. Сенсация деген осы. Жұлдыз Әбділда, осы оқиғаға Бек Эйр әуе компаниясының кәсіби жағынан да, адамгершілік тұрғысынан да сенім артатын компания емес екенін көрсетті. Адамға, адамның тағдырына аса алаңдай қоймайтынын көрсетті. Компанияның өкілі Жұма Сұлтановтың жүзінен, сөзінен енді не қылдейсіңдер дегенді түсіндік. Білуімше өте мақ төлеу, сатып алынған билеттердің ақшасын қайтарып беру бойынша да әлі шешілмеген мәселе шаш етектен. Бірақ заң тұрғысынан келсек, бұл компания үй иесіне бір тиын да өте мақы төлемейді ау. Олар іс болып, бояуы сіңген соң, айран ішкендер құтылып, шелек жалағандардың құтылып қалып жатуы біз үшін таңғаларлық жағдай емес. Себебі біздің елде көлік соғылса баған кінәлі, пойыз соғылса вагон кінәлі, ал ұшақ құласа әкімшілік заңды деп сатқан жерге, қазығын қаққан жерге үй салған адам кінәлі. Себеппен емес, салдармен күресетін елдің көріпкелдері кінәліні көктен емес, жерден тапқанға ұқсайды. Ұшақтың сүйретіліп келіп сүйкеп кеткен үйі Решет Қалибек есімді азаматтың меншігі екен. Жиғаныма ұлтарақтай жер алып, жұрт қатарлы баспаналы болсам деген арманымды, бірақ күнде желге шырған Бек Эйр енді өзімді сотқа берді деп жыларман болды. 21 сот болады. Ол жерде мәселе, ол жерде үйді заңсыз салынған, жерді заңсыз сатылған. Сол мәселесіне
төңірегінде мен айттап сотқа беріп отырам. Енді жердің құжаттары бар, купли-продаж сатып алу келісім шарттары бәрі бар. Ол өз қолымда копиясы, өз қолымда бәрі. Енді сол кезде сатып алған кезде ешкім кеп, ойбай, мына жер заңсыз деп айтпады, бәрі заңды үй салуға болады деді. Соңға бардық, регистрация жасаттық. Ол жер заңсыз болса, мен ойладым, соңынан регистрациядан шықпайтын еді, базаға тіркелмейтін еді ол деп. Бірақ әкімшілікпен хабарластым. Олар енді, олардың айтқаны, біз қолдан келері сол комиссия не шешім қабылдайды, солай жұмыс жасаймыз деп отыр. Ербол қанағат, бұл Қазақстан ғой. Жақсы өмір сүрейін десең табиғат, климатымыз кінәлі, ұшақ апатқа ұшыраса салған құрылыс үй кінәлі, әлемге масқара болып біттік ау. Көгедай Шамерханұлы, бауырымен жорғалайтын ұшаққа кесірі тимес үшін үйлеріңді еңселі қып тұрғызбаңыздар. Жанболат Әбілханов, ұшақтың апатқа ұшырауына не адами, не техникалық фактор себепші, ал халықаралық аэропорт айналасына тұрғын үй, қойма, аграрлық салаға жер телімдерін беруге тиім салынады екен. Себебі байланыс жүйесіне кедергі келтіреді екен, ал егін егілсе, оларға келетін құстар ұшақтарға қауіп төндіреді. Кешегі апатқа ұшыраған ұшақ үйге соғылмағанда адам шығыны аз болар ма еді? Жасұлан Сейілхан, күлеміз бе қайтеміз? Жер үй салғанда әуелі астынан самолет пен пойыз өтетіндей арка салуды ұсынам. Немесе көтеріп алып басқа жерге қоя салатындай іргетассыз салу керек. Немесе үйдің астында жүретін дөңгелегі болуы керек. Мультфильмнен Мыстан кемпірдің жүретін аяғы бар үйін көріп едім. Сондай қып салса, бекер ұшып келе жатқанда қашып құтыласың. Білуімізше, заң бойынша әуежайға 3 шақырым жерге дейін егістік, тұрғын үй, мал шаруашылығы мен қоқыс алаңы болмауы керек еді. Бірақ ұшақ апатқа ұшыраған жазбадан байқасаңыздар, әуежай шекарасын белгілеп бекіткен бетон қабырғаның ар жағында 25-30 метр жерде тұтас бір ауыл отыр. Егер Бекейр компаниясы адам шығыны мен ұшақтың бүлінуі нысанаға соғылудан болды деп сотқа шағымданса, онда әуежай әкімшілігі де жауапқа тартылмай ма? Себебі Фоккер ұшағының бірінші соққаны бетон қабырға емес пе? Ал апаттан кейін решеттің жағдайы ретке келтіріледі деп сұхбат берген Талғар ауданының әкімі Жолан Мырза жоғарымен ақылдаспай асығыс шешім қабылдаған сыңайлы. Ұшатын алаң болғандықтан оны қорғау аймағы қарастырылу керек еді. Сол қорғау аймағында қалай болды? Сол жерде мәселен 13 үй тұр ғой, сол 13 үйдің тағдыры шешілетін болады. Жан жақ көмектесіледі. Олар Ришатқа ешқандай жұталмайды сол. Келтірілген залал шығыны бәрі толыққанды өтелінеді. Нұрболат Елболұлы, адал маңдай терімен тапқан ақшасына сол әкім қаралардан сатып алған ұлтарақтай жеріне салған екен. Зиянын біле тұра. Сол үшін кінәлі ме? Әй, қадағалап отырған үкімет қайда үкімет? Тілімдей жерді соның жиған 5 теңгесіне бола берді ғой. Қарлығаш Азимова, әуе компаниясын халық сотқа беру керек. Әлімсақтан қалған темір терсекті жинап, әуеде адам өміріне қауіп төндіріп, адам тасымалымен айналысып қомақты қаржыға ие болған үшін, салдарынан қаншама адамның өмірі қиылған үшін. Еркежан Күнтуғанқызы, елімізде авиация саласындағы мәселелерді шешуден нәтиже шықпай жатыр. Біраз күш салынды, дегенмен қауіпсіздік мәселесі шешілмей келеді. Соңғы 10 жылда елімізде 430-дан астам авиациялық оқиға тіркеліп, 40 факт авария ретінде анықталып, оның 21-і 100-ден астам адамның өмірін жалмаған. Ресми ақпараттарға сүйенсек, бізге әуеде әулиедей көрінетін Фоккер 100 ұшағы пайдалануға берілген жылдан бастап, бүгінгі күнге дейін әлемде 17 рет ауыр апатқа ұшырап, 183 адамның өмірін жалмаған екен. Соның ішінде 5 жағдай Қазақстанда тіркеліпті. Ал Бекейірдің тұрағында мұндай дымкәс ұшақтың 9-ы бар. Ұшақтарының үстінен құс ұшырмай қанатын сылап сипадық деп, сұхбат берген басшылықтың бұлығын бір ай бойы Фоккерді техникалық тексеруден өткізген шетелдік мамандар ашып беріп еді. Бақсақ, озық ұшағымыз бекіткішін скотчпен орап ойқастап жүріпті. Жерді сатқан шендіні емес, заңды сатқан белдіні емес, жоғарыдағы жылпостарға алданып қалған шерліні сотқа сүйреген компания басшысы Жұма Сұлтанов мырзаның да жұртқа жақпаған жазбасы жақында желіге жарияланып, жағамыз ұстағанбыз. Таңжарық Мизамханұлы, жоғары жақта отырғандардың көбісі осылай тәрбие алған мемлекеттен біз. Нағыз тәкаппарлықты өмірде осы кісіден көрдім.
Нұрбек Түсіпхан, мұнау өкінген, үш күн есін жия алмай қалған адамға ұқсамайды ғой. Бұл апатқа шыраған шақтың екінші шықшы Мейіржан Молдақұловтың жаназасындағы жағдай. Қалың бұқара қайғы жұтқан қазада телеарна арқылы халыққа басу айтып, барымен бөлсер деген басшының бұл қылығы қарайған елді қайран қалдырды. Бәлкім, жұрттың ішінде емес, бұлттың үстінде жүрген алпауыт компанияның басшысына айналасындағылар аждақадай көрінетін болар. Шоқ дегендей шоршып түскеніне қарап, апаттан алған шоғы әлі тарқамаған екен ғой деп өзімізді жұбатқанбыз. Мы сегодня хочу объяснить, почему два дня нас не было в эфире, потому что, ну, во-первых, мы были в шоке, Тырнақтыны азулы, азулыны қарулылар қақпанға түсіріп, қақпақыл етіп ойнаған заманда, тіреушің мықты болмаса, ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетесің. Тас пен жапалақты ұрсаң да, жапалақты тасқа ұрсаң да, жапалақ өледінің кебін киген үйдің иесінің ендігі тағдыры қалай құбылатынын Құдай білсін. Мөрі басылып, қолы қойылған құжаты заңды болса, соттың алдында жүгі жеңілдер, бассы, әділдіктің ақтуы құламасын деп тілейік. Желіде жүздескенше, ойланып жазыңыздар, ой салып жазыңыздар, ағай. We'll be right back.